Бірінші қыркүйектен бастап Алматыда коммуналдық төлем құны қымбаттайды. Суық су бағасы 66 теңгеге жетсе, жылу құны 6% өседі. Бұл туралы бүгін сала мамандар өткізген басқосуда белгілі болды. Тариф құнының өсуі қаладағы жылу желілерінің 57,9%-ға, су желісінің 54,13%-ке, кәр желісінің 57%-ға тозуымен байланысты болып отыр. Мамандар баға көтерілсе, су мен жылу желілерінің тозуын 3%-ға, қалған инженерлік желілердің тозуын деңгейін 1,2%-ға төмендетуге болатынын айтады. 2025 году нами планируется. 2025 жылы біз су желілерінің кем дегенде 104 шақырымын, сондай-ақ жылу желісінің 39 шақырымын және электр желісінің 120 шақырымын жөндемекпіз. Тіпті қалалық коммуналдық кәсіпорын қызметкерлерінің еңбек ақысын көтеріп, білікті мамандар қатарын ұлғайтқымыз келеді. Ал шахардың жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Бауыржан Жаубасов коммуналдық қызметтердің өсуіне байланысты 2023 жылдан бері әлеуметтік осал топтың қатарындағы адамдарға өтемақы беріліп келе жатқанын атап өтті. Осы мақсатта бір жылдың ішінде 5,7 миллиард теңге бөлініпті. 0,8 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі әлеуметтік төлемді 140 мыңнан астам азамат алған. Біз егер осы өтемақыны енгізетін болсақ, 42-тен бастап, былтырдан бері алып жатқан, өтемақыны алып жатқан азаматтар, оларға қосымша жаңағы өзінің құжаттарын өткізу керек емес. Ал жаңадан бізге қосылып жатқан алматылықтар болатын болса, ол кісілер әрине жаңағы аудан әкімдіктеріне барып, қосымша жаңағы алгоритм бойынша құжаттарын тапсырады, өтінім береді.